Павлодарда Тереңкөл ауданы Береговой ауылында екі бірдей кісіні өлтірген адамға сот үкімі шықты. Тағайындалған жаза 18 жылға бас бостандығынан айыру. 22 жастағы жас жігіт мас күйінде бұрынғы сүйіктісінің анасы мен өгей әкесіне пышақ жарақатын салған. Қылмыс соңы қайғылы аяқталды. Кылмыс аса ауыр. Мындай кылмыс үшін 15-тен 20 жылға дейін немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасын тағайындау қарастырылады. Сот қылмыстық кодекстің 99-шы бабы, 2-ші бөлігінің 1-ші пунктіне сәйкес 18 жылға бас бостандығына айыруға үкім шығарды. Мерзімін қатаң режимдегі мекемеде өтейді. Үкім заңды күшіне енген жоқ.